Алматы облысында бір айда екі бала жоғалды. Олардың бірінің мүрдесі күні кеше Жамбыл ауданына қарасты Ынтымақ ауылының маңынан табылса, 13 жасар үштөбелік тұрғын әлі табылған жоқ. Баланың ата-анасы құзырлы органдары жұмысына салғырттық танытып отыр деп налиды. Өңірдегі тілшіміз Қуаныш Қанатұлының репортажы. 13 жасар Иса Бекбаевты жақындарын іздестіргеніне бір айға жуықтады. Баланы соңғы рет Қаратал өзенінің жағасынан көрген. Анасының айтуынша досы суға түсейік деп ертіп кеткен. Кейін Иса суға батып кетті деп хабарлаған. Зар илеген ана тұңғышының қазасына сенгісі жоқ. Суға батып баратқан адам өзімен қоса жанындағы адамды ала кетеді, құтқаруға кірсе. Шамасы кемиятса бірге кетеді. Мүмкін емес ол. Мүмкін емес. Мен ұлым суда жоқ. Мен білем. Шарасыз ана Алматы облыстық ішкі істер департаментінің басшыларына арнайы келді. Себебі соңғы күндері іздеу жұмыстары тоқтаған. Дегенмен тәртіп сақшылары жасөспірімді әлде іздейміз деп сендірді. Ал Жамбыл ауданында із-түзсіз кеткен 7 жасар баланың өлі денесі Ынтымақ ауылынан 8 шақырым жерде табылды. Судебно-медицинской экспертизы. Сот-медициналық сараптаманың қорытындысымен 7 жасар бала суықтан қатты тоңып көз жұмған. Және ол сол іздеу басталған түні қайтыс болды. Айта кету керек, дәл сол күндері нөсерлі жауын жауған. Ал кішкентай бала жазғы жұқа киіммен жүрген. Екі жағдайда да жеткіншектер ата-ананың қарауынсыз қалғандан жоғалып отыр. Қайғылы жағдайдың алдын алу үшін балаларды назарсыз қалдырмау керек деп ескертеді құзырлы орган өкілдері. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалин, Қазақстанның құтқарнасы, Алматы облысы.